Баршаңызға қайырлы күн. Ұлт қазынасы жобасының көрермендері бүгін бізде бірінші, екінші емес, үшінші шығарылым. Барша қазақ еліне Карлаг мұражайымен танымал болған Долинка елді мекеніне қош келдік. Мінекей достар, бүгін үшінші түсірілім кезінде күн шамал суық кетті, шамал тоңдық десек те болды, бірақ Долинка жастарының көзіндегі жалынмен біз жылынамыз деген сенімдеміз. Долинка жастарына сәттілік тілейміз. Всем здравствуйте! Сегодня у нас урок русского языка. Это я, Жанах Файбат. Странное интервью продолжается. Ваше имя? Попов Александр. Ты понял суть проекта «Ұлт қазынасы»? Да, то, что в проекте надо участвовать. То, что это молодежный проект? Да, то, что молодежный, для молодежи создан. Ну, это типа молодежное вот это, и там учат детей, ну, ставят их на свои цели, мечты и... Вы помогаете подросткам найти себя, проявить себя в своих же интересах. Помогаете детям из аула, которые не имеют возможности. По области реализуется хорошая программа, она называется «Ұлт қазынасы». Вкратце, данная программа именно направлена для выявления талантливой, креативной молодежи именно с сельского региона. Достар, баяғыда естеріңізде ме, мектеп кезде эссе жазатын едік қой. Көз, жапырақтар сарғайып жерге түсті. Дәл сол эссенің көрінісі міне мына кезде. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваше фамилия, имя, отчество? Шисырова Рабия Рахимовна. Рабия, да? Да. Ты бы хотела выделяться среди всех остальных, чтобы ментор выбирал именно тебя в этот проект? Ну, не знаю, наверное, есть такое. Ну, желание есть, да? А чем ты занимаешься? Ну, рисую, так, творчество. Творчество, да? Только рисуешь или что-то есть? Ну, волейбол, футбол тоже играю. Русский язык продолжается. Здравствуйте. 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 Ваше имя, фамилия, отчество? Чантей Рукия Абдулаевна. Манар Джамиля Ташировна. У меня особого хобби нет, но я пыталась найти свое хобби. Я рисовала, вязала, но я не нашла. Я пою, иногда рисую. Все рисуете, что ли, прям? Да. Больше домашним хозяйством занимаюсь. Что вы рисуете? Вот интересно мне, все тут рисуют, прям все. Что вы рисуете? Находить интересные рисунки в интернете и рисовать. Тағы да қайырлы күн достар. Бүгін міне Жасұлан мырза мен Долинка елді мекенінде 4-ші мектепте жастармен кездесу өткізген болатынбыз. Сізге сол кездесуден кейінгі сұрақтарды қойсам, кездесу барысында жастар ұлт қазынасы жобасы туралы толықтай біле алды ма? Қалай ойлайсыз? Қайырлы күн. Әрине, негізі Долинканың жастары өте креативті, өте жақсы. Бүгінгі кездесуден біраз ақпарат алды. Қазіргі таңда волонтерлық өте жақсы дамыған Долинка кентінде. Сонымен қатар Қарағанды облысының жобаларына белсенді қатысуда біздің жастарымыз. Жалпы осындай жобалар жастарға өте керек нәрсе деп сенемін. Бүгін сол кездесу барысында жастарға ұлт қазынасы жобасын түсіндіру барысында өзіңізге шәкірт ретінде таңдап алатын баланы көре алдыңыз ба балалардың арасынан? Әрине, жастар талантты, шығармашылықта жастар бар, спорт сүйер жастар бар.
бірақ жоба болғандықтан сол біз жаңағы балаларды таңдадық. Оларды әрі қарай қазір дамытамыз бұл жобаға. Сол дамыту жайында сізде бала шәкіртті таңдап алғаннан кейін жұмыс істеуге қандай жоспарыңыз бар? Қысқаша айтып өтсеңіз. Өзіңіз де білетіндей, Қарағанды облысында жастарға арналған біраз жобалар бар. Мысалға, Жасыл ел бағдарламасы, Жас банк бағдарламасы, сондай қала аудан әкімдерінің гранттары, облыс әкімдерінің гранттары, инструменттер бар. Кездесулерді өткіземіз қазір, шығармашылық топтармен кездесеміз, спортшылармен кездесеміз. Сонда енді біраз жобалар бар. Біздің қазір Мағжан Жұмабаев атамыз айтқандай, біз жастарға сенеміз. Қазір бар жастар біздің болашағымыз, сондықтан бүкіл күш-жігерімді осы жастарға беруге тырысамын. Жақсы, жобаға сәттілік, көп рахмет. Рахмет, келгеніңізге рахмет. Және бүгінгі Долинка мекеніндегі түсірілім аяқталды. Долинканың қонақжайлығына алғысымызды айтамыз. Барлықтарыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше.